Nömer 659 есепте амалдарды орында дейді. Амалдарды орындаудың реті бойынша білеміз. Бірінші көбейтуді бөлуді, одан кейін қосуды орындаймыз. 203-ті 13-ке көбейтсек, болмаса, минусты минусқа көбейтсек, плюс болады. А плюсты минусқа бөлсек, минус болады. Енді мына екі теріс санның көбейтіндісі оң сан болады. 203-ті 13-ке көбейтеміз. 203-ті 13-ке көбейтетін болсақ, 3 жердегі 3, 9, 0, 6. Ал 1-ге көбейтсек, 203-тің өзі болады. Сонда қосатын болсам, 9, 3, 6, 2639. Енді мына жерге жазамын. 2639, 2639. Ал енді бөлген кезде 0,145-ке қалай болады? 0,145-ке бөлу дегеніміз, ол бізде 1350. Мына жерде 100-ге 2 бөлгіште 2 орынды алға жылжытсақ, мынадан да 2 орын алға жылжытып, соңына 0 береміз. Сонда оны 45-ке бөлу деген сөз. 135-ті 45-ке бөлсек 3 болады. Соңына 3 0 қоя саламыз. Азайтылған бізде мына плюс пен минус минус болып кетеді де, сонда 3000 болады. Енді сонда міне таңбалары әртүрлі. 2639-дан 3000-ді азайтқан кезде теріс сан шығады. 3000-нан 2600-ді азайтсақ 400 болады. Одан 30-ды азайтсақ 370, 9-ды азайтсақ 360, минус 361 болады. Енді мына жерде үтірден кейін бір цифр, үтірден кейін бір цифр. Сонда 2136-ны 2136-ны 89-ға бөлдік деп қарастырамыз, бірақ шыққан сан минус болады. Енді 89-ға бөлген кезде 213-тен алсақ, 2-ден береміз. Мына жерде 8 1 ойда 16 17. Так, 13-тен 8-ді айтсақ 5 болады, 10-нан 7-ні азайтсақ 3 болады. 356. Енді 356 4-тен береміз. Сонда 24 болады. Мына жерде минус 24. Мына минус пен минус плюс болып кетеді. 0,100-ден 25-ке көбейту дегеніміз 4-тен 1-ге көбейту. Ал 4-тен 1-ге көбейту дегеніміз ол 340-ты 4-ке бөлу. Мына екеуін қысқартатын болсақ, бізде 85 болады. Минус 24 плюс 85, міне үлкеннен кішісі таңбалар әртүрлі ғой. 85-тен 24-ті азайту болады. Сонда бұл 61 болады. Келесі енді мына жерде бірінші көбейтеміз, одан кейін барып азайтамыз. Енді 56-ны 84-ке көбейтеміз. 5,10-ны 8,14-ке көбейтеміз. Бұл мына жерге жазамыз. Тең болады. 30,10-8 азайтылған, өйткені плюс пен минус бізде минус болады. 5,06-ны көбейтеміз 8,10-4-ке. Енді 4 жердегі 6-ымыз 24. 24 2 ойда, мынау 20 ойдағымен 22. 8 жердегі 6 48 4 ойда, мынау 40 болады да, ойдағымен 44. Енді қосатын болсам 4 мынау 0 1 ойда, 6 ойдағымен 7, мынау 4704. Демек өтір мына жерден болады да 47,104. Енді соны мына жерге жазамын. 30,08 минус 47,104. Бөлінген минус 0,128 тең болады. Енді 47,104-тен 30,08-ді азайтып тастаймын. 30,08 мына жерге 0 қоям. 4 болады. Мына жерден 10-нан 8-ді азайтсам 2, 6 7-нің орнында 6 қалды. Ал мына жерде 4-тен 3-ті азайтсам 1, сонда 16,124. Минус 16,124 бөлінген минус 0,128. Бұл 1624-ті 28-ге бөлу деген сөз. Және оң сан шығады, өйткені екеуінде теріс сан, үтірден кейін екеуінде де 2 цифр бар. 1624-ті 28-ге бөлдік деп қарастырсақ болады. 1624-ті енді бөлемін 28-ге, мынаның барлығын өшіріп тастаймын. 24-ті бөлемін 28-ге. 28-ден беретін болса, 162-ден берсем, 5-ті 28-ге 140. Мына жерде 224, 224-тің ішінде 28, 8 рет бар. 64 болады, 6 сойда 16, 224. Сонда мына жерде болады екен бізде плюс 58, өйткені минус пен минус плюс болып кетеді. Енді ең соңында мына жерде не істейміз? Жақшаның ішінде мына екеуін бөлеміз. Бұл жерде бөлгенде дәл осылай 1598-ді 47-ге бөлдік деп қарастырсақ болады, өйткені мына жерде түрден кейін бір сан, бір сан. 1598-ді 47-ге бөлеміз. 1598-ді бөлемін 47-ге. 159-дан қайырсам 3 болады. 21, 2 сойда 12, 14, 141. Так, 8, 1, 188-дің ішінде 4 рет бар. Енді 94 болады да, иә 4 рет бар, 34 болады екен. Мына жерде минус 34, сонда бізде былай болады. Минус 250-ді жақшаның сыртына жазып қоямын, тең.
минус 250 соңында шыққан санды көбейтеміз минус 34 плюс 29 бүтін 10-нан 5 енді минус 250 көбейтілген мына үлкеннен кіші салып үлкен таңбасы қойылады енді 34-тен 29 айтсақ 5 тағы да 0,10-нан 5 айтсақ минус 4,10-нан 5 енді мына 0 1 үтірді жылыштатты бұл дегеніміз плюс 25 көбейту 45 бірден 10 сан қылып жаздым өйткені бізде мына 2 минус плюс болып 25-ті 40-қа көбейтсек 125 сонда 1125 болады мына соңғы